Еліміздің әуе қорғаныс күштері жаңа Су-30 SM әскери ұшақтарымен толықты. Ресейдің Иркутск қаласында құрастырылған жойғыш әуе кемелері бүгінде әлемдегі ең әмбебап жойқын қару саналады. Алғашқы 4 ұшақ Талдықорған әуе базасының ұшу алаңына қонды. Еліміздің бейбіт аспанын күзетуге келген бұл ұшақтардың әлемде теңдесі жоқ. Сондықтан Қазақстан қарулы күштері, оның ішінде әуе әскері үшін бұл тарихи сәт. Талдықорған әуе базасының әскерилері ұшақты тізгіндеп келген ұшқыштар мен қонақтарды ерекше сән салтанатымен қарсы алды. Бізде кезінде Совет үкіметі кезінен қалған, одан кейін 90-шы жылдарда алып берген Су-27 ұшақтары болған. Мынау енді истребительдердің арасында ең бірінші алғашқы ұшақтар. Су-30 SM ұшақтарының мүмкіндіктері шексіз екенін ұшқыштар іс жүзінде көрсетіп берді. Сағатына 2,5 мың шақырымдық жылдамдықты үдетіп, 19 мың метр биіктікке көтеріле алады. Әуе кемесі аспанда тура суда жүзген шортандай шұғыл бағыт өзгертіп ойқастайды. Тіпті бірер сәтке әуеде бір орында қалықтап тұру мүмкіндігіне ие. Сондай-ақ бір мезетте бірнеше маневрлік әрекет жасай алатынымен де ерекшеленеді. Бір ұшқыш, алдындағы ұшқыш мысалға жер нысанасын көздеп жой алса, сонымен қатар, параллельно дейді қатар, әуедегі артындағы ұшқыш әуедегі нысаналарды бірге жой алады. Осындай керемет мүмкіндіктермен ерекшеленетін ұшақты тізгіндеуді кез келген ұшқыш армандайтын көрінеді. Жаңа әуе көліктерінің аспандағы тамсандырар қасиеттерін қалың жұрт жеңістің 70 жылдығына арналған әскери шеруде тамашалай алады. Қуаныш Қанатұлы, Марат Қастырғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.